Армысыздар, басымыздан не түрлі қиын кездер өтсе де, тіл құдіреті қайырылмай, қара сөздің қанып шер мөлдір бұлағы арнасына қайта толысты. Тіл сөзді құрал, ал сөз айтар ойдың атылған жебесі, жебенің өткірлігі ұшында болса, айтылған сөздің өткірлігі мәнінде, мағынасында. Мәнер өрнекті мәйегінің дәмі бар сөз тіркесі фразеологизм. Осы фразеологизмдерді аша түсу үшін бүгінгі бағдарламамызда бас сөзін тілге тиек етпекпіз. Ендеше бас сөзінен өрбіп, өзекті мазмұнға үйлесетін тұрақты тіркестерге тоқталайық. Бас изет деген сөзді естіген боларсыңдар. Бұл сәлем берді, ізеттілік, кішіпейілдік танытты, немесе келісті деген мағыналарды білдіреді. Басына күн туды, немесе басына іс түсті деген сөз бар. Бұл басына пәле болды, қиындыққа ұшырады, ауыр жағдайға душар болды, бәлегелікті деген мағыналарды береді. Үйірден жаңа ұстап мінерде мынаны үйрету керек. Бас білгізу керек деп жатады. Мұндағы бас білгізу фразеологизм болып тұр, яғни үйрету, жуасту, бағындыру мағынасында айтылады. Басына сөз асырмады деген сөз тіркесін күнделікті естіп жатамыз. Бұл басындырмады, балағаттауға жол бермеді деген мағынада айтылған. Дегенмен отбасылық тұрғыда тәрбиелік мағынанда естіп жатамыз. Мысалы, ашу үстінде бір қатқылы жауап беріп қалсақ үлкендеріміздің басынан сөз асырмай қайтетін ау деп тыйып отыратыны бар. Міне, бұл тәрбиеге де сыйып тұр. Басы ауған жаққа кетті деген сөз тіркесін естіген боларсыздар. Бұл қалаған жағына кетті, қайда барғысы келсе сонда кетті деген мағыналарда қолданылады. Немесе қайда барарын білмей сандалды мағынасында айтылады. Бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ деп жатады ел ішінде. Негізі біздің түсінігімізде шындықты айту керек, ақиқатты жеткізу керек, ауызға қақпақ болмау керек деген батылдық, қайсарлық мағынасында санамызға сіңген. Ал осы сөздің тереңіне бойлар болсақ, салттан аттауға болмайды, дәстүрді бұзуға болмайды деген тыйым мағынасында қолданылған екен. Бұл күнде біз бұны ескеріп жатқан жоқпыз. Бүгінгі бағдарламада бас сөзінен туындаған фразеологизмдердің біразына тоқталдық. Бас білетін азамат бағамды ой түйіп, бағалы сөзге қанық болады деп ойлаймыз. Бағдарламамыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше сау саламатты болыңыздар.